Кеш жарық құрметті 2025 түлектері, менің есімім Хайролла Нұрсұлтан Бөлтірікұлы, Қазақстан тарихы, дүниежүзі тарихы пәнінің мұғалімімін. Енді оқушылар, бізде нағыз ұбытының нағыз қызған тұсы. Оқушылардың біраз бөлігі кіріп болды. Енді оқушылардан әртүрлі каналдардан жинаған мәліметтерді нағыз ұбыты сұрақтарымен сіздермен бөліскім келіп отыр. Бүгін біз нағыз ұбытта келіп жатқан сұрақтарды талқылайтын боламыз және келуі мүмкін сұрақтарды талқылайтын боламыз. Бірақ тағы да айта кеткен жөн, сұрақтар күнде ауысып жатыр, бірақ белгілі бір деңгейде қайталанып та жатыр. Мысалы, күндегі нұсқалар бойынша бір нұсқада 40 сұрақ болатын болса, 10 сұрақ, 15 сұрақ, кейде 5 сұрақ қайталанып жатыр. Сондықтан біз мектеп оқулығымен жұмыс жасаумен қатар тақырыптық тесттермен, өзіміздің дайындық материалдарымызбен жұмыс жасаумен қатар күнделікті келіп жатқан сұрақтарды да қарап отырсақ артық етпейді. Ол білімімізді пысықтауға, нақтылауға көмегін тигізеді. Сонымен біз нұсқа талдауымызды бастаймыз. Сонымен оқушылар, бірінші сұрақ: Үндістанға батыс жолмен баруға алғаш әрекет жасаған саяхатшы деген сұрақ келсек бізде, ол әрине батыс жолмен дегенді негізге аласыздар. Бұл 15 ғасырдың аяғында бізде ол кім болады? Яғни бізде болады, бұл Христофор Колумб болады, иә? Мен дұрыс жауаптарын жасылмен белгілеп отырайын. Жақсы, Христофор Колумб. Егер Үндістанға шығыс жолмен бару керек деген сұрақ келісетін болса, онда бұл Васко да Гама болады. Мына жерге шығыс жолмен дегенді маңыз бересіз. Енді баспай ақ қояйын. Келесі. Келесі сұрақ бізде оқушылар оңтүстік Американың батыс жағалауында бойлай мекен еткен дейді. Оңтүстік Американың батыс жағалауында бойлай мекен ететін болса, бізде болады кімдер? Яғни Перу деген жерде болатын болса, бұл бізде инктер болады оқушылар. Инктар, Перу, иә? Ал майялар болатын болса, бізде Юкатан түбегі, қазіргі ақш-тың, иә, орталық Америкада жақта мекен еткен. Ал ацтектер болатын болса, қазіргі Мексика, ал бушмендер болатын болса, оқушылар, бұл Африка тақырыбы. Сонымен қатар қосымша ақпарат, Африка тақырыбынан да сұрақтар келіп жатыр оқушылар. Осыған маңыз берейік. Келесі, 1914 жылы 1 тамызда Германия соғыс жариялады, яғни бірінші дүниежүзілік соғыс. 1 тамызда Германия соғыс жариялады бізде кімге? Германия соғыс жариялады бізде Ресейге соғыс жариялайды. Ал бірінші дүниежүзілік соғыс бізде қашан басталды деген сұрақ болса, 28 шілде күні басталады. 28 шілде күні Австро-Венгрия Сербияға басып кіретінін білесіздер, иә? Сербияны ультиматумды толығымен орындамады деген сылтауменен. Сөйтіп, ұлы державалар арасында бірінші дүниежүзілік соғыс басталып кетті. Сонда бізде бір жерде болады, біріншісі Ресейге болады. Келесі оқушылар, 1856 жылы манифест жариялаған сұлтан, яғни 19 ғасырдың екінші жартысында, бұл Танзимат реформасына байланысты келеседі. Бізде бұл әрине Абдул Меджид болады. Болады екен, Абдул Меджид болады. Енді, мына жердегі сұрақтардың барлығы бізде Танзимат реформасына байланысты. Мысалы, Махмуд II Танзимат реформасын бастаған, иә? Решит Паша автор болған, Махмуд II бастаған. Серим III Танзимат реформасына қатысы жоқ. Абдул Азиздің соңғы жағында, Танзимат реформасының соңғы жағында биліктен кеткен, Абдул Азизді либералдар биліктен алып тастайтынын білесіздер. Ал Абдул Меджид жалпы Танзимат реформасында реформаны жүргізген адам ретінде, тұлға ретінде белгілі. Абдул Меджид 1826 жылы манифест шығарды. Манифесттің мәнін сіздер жақсы білесіздер. Яғни, Осман империясындағы барлық халықтардың тең екендігін жариялайды. Сонымен қатар 1856 жылы тағы да бір үлкен заң қабылданады. Шетелдіктердің Осман империясында
мүліктер, жер алуларына рұқсат береді. Одан кейін бізде Абдул-Хамид келеді. Енді ол танзимат реформасына қатысы жоқ, иә. Жақсы. Келесі сұрақ, оқушылар. Отарсыздандырудың бірінші кезеңінде 1943 жылы және 56 жылы ақш-тан тәуелсіздік алды дейді. Отарсызданудың бірінші кезеңінде, иә, бізде отарсыздану деген тақырып бар 9 сыныптың екінші бөлімінде. Сонда бізде болады, әрине, бұл болады Филиппин болады. Өйткені Филиппинге 1946 жылы ақш тәуелсіздік береді. Куба бұл 19 ғасырда тәуелсіздігін алған. Гаити оның 19 ғасырда тәуелсіздік алған, бірақ Гаити туралы нақты сұрақтар келе қоймайды. Тек қана 1898 жылы ақш пен испан соғысы арасында болғанда Гаитиді, Кубаны, Гуам аралдарын және Филиппинді Испаниядан тартып алған болатын. Не? Тартып алды және Кубаға тәуелсіздік беріп жүрген болатын. Бірақ Филиппинді 1941-42 жылдары Жапония отарлағанын да білесіздер. Ал Вьетнам бізде кімнен тәуелсіздік алды? Ол Франциядан тәуелсіздік алатын болды. Келесі, оқушылар, алтыншы сұрақ. Алтыншы сұрақ бізде 1936 жылы құрылуға Испания оған республика үкімет басшысы. Құрылған дей салайық, иә, мына жерде кетіп қалыпты. Құрылған болатын болса, бізде осы жиі кездесіп жатқан сұрақтарым болады. Бұл Ларго Кабальера деген болады, оқушылар. Көбісі Саморамен шатыстырып жатыр. Жоқ, Самора 36 жылы емес, оның алдында болатын, иә. Ал Франко бұл испандық фашистердің лидері, генерал Франко, бұл билікке 39 жылы келеді. Самора бұл үкімет басшысы, кейіннен уақытша үкіметтің басшысы болады, кейіннен президент болады. Ал Ларго Кабальера 36 жылы үкімет басшысы болып келеді. Примо де Ривера бұл 23 жылы хунта қалыптастырады, яғни әскери диктатор болып билікті алатын болады. Кейіннен Примо де Ривераның ұлы Мигель Примо де Ривера Фаланга деген партияның негізін қалайды. Жалпы Испания тақырыбы күрделі болғанменен дұрыстап оқысаңыздар өте түсінікті. Әрине, ол жердегі ең басты Испаниядағы түсінетін нәрсе, оқушылар, монархияның орнына республиканың құрылуы және республиканың қарсыластары фашистердің болуы. Республикашылар бұл социалистіктер, социалист партиялар, коммунистік партиялар, ал фашистер бізде фаланга партиясы. Осы екеуінің арасында күрес болады, азамат соғысы. Азамат соғысында Франко бастаған фашистер жеңіске жетеді. Большевиктердің атқарушы үкіметі халық комиссар кеңесін басқарды, иә. Большевиктер бізде билікке 1917 жылы келді. Онда бізде әрине Ленин болады. Ленин. Сталин одан кейін келді. Бухарин тесті кездеспейді. Келесі. Троцкий туралы сұрақ бізде кездесе қоймайды, бірақ Испания тақырыбында бар. Троцкийшілерді қуғындады деген, не? Соны қарап көріңіздер. Келесі 8-ші сұрақ, оқушылар, 1940 жылы 10 мамыр Германия шабуыл бастаған ел. 1940 жылы Германия шабуыл бастады. Әрине, кімге? Ол Францияға бастайды. Франция бір ай соғыстың нәтижесінде Германияға түсе береді. Нидерландыны оның алдында мамыр айында жаулап алады, Бельгияны оның алдында Люксембург жаулап алғандарын білесіздер. Жалпы 1940 жылы Германия өзінің батысындағы мемлекеттерді жаулап алады. 41 жылы оңтүстік Еуропаға, Балқан түбегіне шабуыл жасай бастайды, ал 41 жылы сонымен қатар Польшаға да басып кіретінін білесіздер. Кешіріңіздер, КСРО-ға басып кіретінін білесіздер. Келесі 9-шы, өнеркәсіп төңкерісінің маңызды нәтижесі деген сұрақ. Өнеркәсіп төңкерісінің маңызды. Өнеркәсіп төңкерісі бізде Англияда болды. Маңызды нәтижесі әрине индустрияландыру болады, оқушылар. Шіркеу билігінің күшеюіне түк қатысы жоқ, сауданың жойылуы бәрі керісінше тұр. Келесі, оқушылар, 10-шы сұрақ, 1911-13 жылдары монархиялық билікті құлатқан реформа, яғни бұл Қытай тақырыбына байланысты. Реформа дейміз бе, әлде революция деген дұрыс па? Мына жерге революция деген дұрыс, иә? Революция. Өйткені реформа мен революцияның айырмашылығы. Реформа дұрыс болмаған жағдайда революция болады. Бізде ол Синьхай революциясы болады. Бірақ осы жерде екі датаны айтады. Bir тақырыпта 1911-12 деп тұрады, тағы бір тақырыпта 1911-13 деп тұрады. Келесі, жаңа саясат бұл бізде жаңа экономикалық саясат десек болады.
жаңа экономикалық саясат десе бұл фрол Ленин қабылдаған, иә. Тайпинтер көтерілісі 19 ғасырда болған, 1850-64 жылы Қытайда болған. сол кезде манчжунтер қарсы ұлы секіріс бұл Мао Цзедунның кезінде болған оқиға. Келесі Франциядағы лауазымды ақсүйекті орта. Енді дәл осындай құрылыммен алыныпты сұрақ, сәл басқашалауда болуы керек еді. Бірақ енді мен түсіндіре кетейін. Бұл сұрақта орта ғасырдағы, яғни Франция революциясы болмай тұрғандағы бас штатты айтып тұр. Жалпы 1789-ға дейін, революциясынан емес, 1789-ға дейін. Яғни бұл жерде дұрыс жауап ақсүйектік орта деп тұрса, ақсүйектік орта деп тұрса, бас штат болады. Өйткені оқушылар бас штатта үш сословие болды, иә. Бірінші олар кімдер? Ол ақсүйектер, яғни корольдің маңайындағы дворяндар, иә. Сол отбасылар, билеуші отбасылар, одан кейін дінбасылар. Үшінші сословие ол қарапайым адамдар, қала тұрғындары, буржуазия, солар болды. Бірақ 1789 жылы бас штаттарда кімдер басымдыққа ие болды? Әрине үшінші сословие өкілдері көбейіп кетті, кейіннен революция басталды, кейіннен бас штаттар өздерін ұлттық құрылтаймыз деп жариялады. Сондықтан бұл жерде кішкене түсіну керек оқушылар. Яғни бас штаттар алғашқы құрылған кезде ақсүйектік орта ретінде пайда болды, кеңес беруші ретінде. Кейін бас штаттар уже заң шығарушы органға айнала бастады. Келесі 12-ші сұрақ, ұлттық одақ пен антантаның құрылу себебі дейді. Енді өте оңай сұрақ сияқты, бірақ осыны шатастырып келіп жатыр. Сондықтан үштік одақ пен антантаның құрылу себебіне біз д жауабын жатқызамыз. Батыс елдерінің дүниежүзілік үстемдікке ұмтылуы, иә. 1879 бен 82 жылдары үштік одақ қалыптаса бастады, 82-де толығымен қалыптасты. Антанта бізде 1904-тен бастап қалыптаса бастады, 1907 жылы одақ ретінде пайда болды. Монархияны тарату деген келмейді. Бұл әрине революцияларды айтып жүр, сауда тосқаларын шешу келмейді, әскери төңкеріс жасау келмейді. Дуччи деген атаққа ие болды. Енді өте оңай сұрақ, жаттанды сұрақ. Бұл әрине Дуччи Италия фашизмнің негізін қалаған, фашистік партия, ұлттық фашистік партияның негізін қалаған Бенике Муссолини болды. Черчилль бізде ондай атаққа ие болған. Черчилль әрине премьер-министр Ұлыбританияның. Франко бұл генерал Франко, бұл испанда фашизмнің негізін қалаған адам. Гитлер енді онда атағы болды. Гитлерді біз фюрер деген атағы болды, иә. Және Гитлер рейхканцлер атанды, шексіз билеуші атанды. Былайша айтқанда диктатор Муссолини екеуі. Келесі 14-ші сұрақ оқушылар, екінші күрес жорығын бастады. Екінші күрес жорығын кім бастады? Бұл жерде Конрад екінші, Людовик жетінші бастады. Людовик Конрад бізде Герман империясының сол кездегі қасиетті империясы деп аталады. Сіздерді Герман империясы деп ата беріңіздер. Германияның императоры, Людовик жетінші Англияның королі. Ал Урбан екінші бұл бірінші күрес жорығын бастаған папа. Иннокентий үшінші, төртінші күрес жорығында бар, Ричард бірінші бізде үшінші күрес жорығында бар. Күрес жорығы бойынша тақырыптық контекстер келуі ықтимал. Келесі 15-ші сұрақ оқушылар, 1945 жылы Қырым конференциясына қатысқан көшбасшылар дейді. 1945 жылы Қырым конференциясына әрине Сталин, Иосиф Сталин, Рузвельт және Уинстон Черчилль қатысады, иә. Бірақ егер Потсдам конференциясы деп кездесетін болса, Потсдам конференциясы дейсіз, Рузвельттің орнына қатысады, кім қатысады? Гарри Трумен қатысады. Өйткені Рузвельт қайтыс болады да Гарри Трумен келіп билікке. Олар қате жауаптар. Шарль де Голль ол кездері бізде уақытша үкіметтің төрағасы Франциядағы. Азат Франция қозғалысының негізін қалаған. Азат Франция қозғалысы бізде 1940 жылы құрылған, және құрылған жері оқушылар Ұлыбританияның астанасы Лондон. Осындайда бір сұрақ кезіп жатыр. Өйткені 1940 жылы Франция жері оккупацияға ұшырайды. Гитлерлік нацистік Германия басып алады. Осы кезде Шарль де Голль Герман билігін мойындамай Ұлыбританияға эмиграцияға кетеді. Сол жерде Азат Францияны құрады. Келесі 16-ші сұрақ оқушылар, бұл енді жаңа қазіргі заман сұрағы. 1848 Венгрия революциясында құрылған парламент. Осы жерден де оқушылар көп қателесіп жатыр. Көбісі Рейхстагты қойып отыр. Жоқ, бұл жерде Сейм болады.
ал рейхстаг мысалы мына жерге думаның орнына, жоқ, парламенттің орнына мен рейхстаг деймін. Рейхстаг бізде құрылады, Австрияда құрылады және неде құрылады? Германияда құрылады. Келесі Ахметер династиясының негізін қалады деген сұрақ болса, 17-ші сұрақ бізде Ахметер династиясының негізін Кир қалайды. Кир екінші деп келеседі, иә. Артаксеркс кездеспейді. Оқушылар бұл Кирдің баласы, Дарий немересі. Қазақстан тарихында көбірек кездеседі. Камбис кездеседі. Камбис бізде көбінесе қай тақырып бойынша? Египет тақырыбы бойынша кездеседі. Египетті біздің заманымыздан бұрын 525 жылы жүріп жасайды да, 526, егер қателеспесем, 525 жыл басып алады деймін. Келесі 18-ші сұрақ. Ресейдегі екінші Екатеринаның ағартушылық абсолютизм саясатының мәні, мақсаты. Ресейде екінші Екатерина билікке келген жылдарын білесіздер, 1762 жылы келді билікке. Бұл әрине божауа болады, дворяндардың құқық пен бостандықтарын кеңейту. Ол кездері абсолютизмнің алтын ғасыры деп аталды. Керісінше шаруалар басыбайлы болды, шаруалардың салықтары өсті, тіпті шаруалар соңғы құқығынан да айырылды. Яғни өздерінің қожайындарына наразылық білдіру, арыз жазу құқығынан айырылды. Сөйтіп басыбайлық түбегейлі орнады. Осы жерде кездесетін бір айырмашылық, батыс Еуропа елдерінде шаруалардың құқықтары күшейіп, немесе басыбайлық құқық жойылып жатса, Ресейде күшейіп жатыр. Келесі 19-шы ғасыр. Франциядағы әлеуметтік реформаға қатысты дұрыс дәйекті анықтаңыз. Өте жиі кездесіп жатқан сұрақтардың бірі. Бұл жұмыссыздық бойынша жәрдемақы. Мына жерде датасын жазуды ұмытып кетіппін. Бұл 1926 жылы солшылдар картелінің билігінен кейін 10 жылдар келеді ғой. Пуанкаре бастаған, солардың жүргізген саясаты. Көбісі осы жерде шатасып отыр. Солшылдар көбінесе әлеуметтік жақты көп айтатын еді ғой. Олар жаңағыдай жұмыссыздық бойынша жәрдемақыны өшіретін жоқ. Оқушылар оңшылдар да өсіреді. Бірақ көп жағдайда жұмыссыздық бойынша болсын, әлеуметтік жағдайды көбірек көтеретін солшылдар болады. Ол үшін енді кішкене түсінік керек. Құжаттаумен тағы да ешнәрсе болмайды. Соңында ескерсеңіздер, оқушылар. 20-ші сұрақ. Хронологиялық реттілік. Міне өте жиі кездесіп жатқан сұрақ осы. Хронологиялық реттілік бізде бұл Версальда Баштаттар ашылды бізде 1789 жылы, бірақ осы жерде күнін жаттау керек болады сіздерге. 14 шілде болады. Адам және азамат құқықтарының декларациясы бізде тоже 1789 жылы, бірақ 26 тамыз қателеспесем. Сословие қарсы және дворяндық атағы жойылды. Бұл бізде 1791 күнін ұмытып тұрмын. Ал Франция қарсы Пруссия мен Австрия одақ құрды 1792 болады. Франция жеңіп кетеді, алғашқы одақты, сонда біз жауабы болады. Бұл осы Франция тақырыбынан оқушылар күнімен жаттау керек болып жатыр. Тағы да бір сұрақтар бар. Мысалы, якобиншілдердің келген уақыты, сословие қарсы дворяндық атақ толығымен жойылған уақыттар бар. Тағы да басқа сұрақтар бар. Директорияның келген уақыты бар. Республиканың құрылған уақыты бар. Соларды күнімен жатталаңыздар. Бір қызығы осы. Келесі 21-ші сұрақ. Наполеон қабылдаған құжат деген. Наполеон қабылдаған құжат ең түсінікті бізде. Бұл азаматтық кодекс деп аталады. Азаматтық кодекс үшке бөлінеді. Қылмыстық, кешіріңіздер, азаматтық кодекс емес, Наполеондық кодекстер ғой, Наполеондық кодекстер. Осының ішінде қылмыстық кодекс болады. Мынау болады. Қылмыстық кодекс деген құжат болады. Қылмыстық кодекс. Бұл қылмыстық кодекс Наполеондық кодекстің ішіндегі азаматтық кодекс екеуі. Осы екеуін дұрыс деп белгілейсіздер. Және үшіншісі бар, коммерциялық деп аталады. Үшіншісін мына жаққа жазып қояйын. Қалай деп аталады екен? Ол коммерциялық. Ал негізгі кодекс бізде Наполеондық кодекс. Келесі 22 орыстардың Қара теңіздегі флотын кім басқарды дейді? Бұл бізде оқушылар бірінші Қырым соғысын айтып тұру керек.
орыстардың қара теңіздегі флотын басқарады адмирал нахим деген тұлға басқарады. Кутузов бізде кездейсоқ болмайды. Кутузов туралы қосымшаны айтсам, бұл Екатерина екінші тұсындағы атақты қолбасшы. Бұл Емельян Пугачев көтерілісті басқан болатын. Ал Суворов бізде ол Наполеон кезіндегі. Ушаков бізде кездеспейді. Ушаков Қазақстан тарихында кездесу керек. Келесі, Айгүнге қатысты дұрыс дәйек дейді. Айгүн келісіміне қатысты дұрыс дәйек. Бұл б жауабы болады. Уссури аймағын Ресей қайтарып алды. Айгүн келісімі қашан болды бізде? 1858 жылы болды. Байкал маңын Қытайға берді деген болмайды. Байкал маңын солтүстік Қытайға ауысты. Жоқ, Шыңжаң рұқсат берді. Олар қате жауаптар. Келесі 24-ші сұрақ оқушылар. 1926 жылы Франция жасаған әлеуметтік бағдарлама. Міне жұмыссыздық, яғни жұмыссыздыққа көмек, зейнетақы. Жұмыссыздыққа көмек және зейнетақы. Келесі 25-ші сұрақ. 20-шы ғасырдың 20-ші жылдары еуропалық интеграцияға жол асты. 20-шы ғасырдың 20-ші еуропалық интеграцияға әрине Шуман декларациясы жол ашады. 1900 бізде 50-ші жылы болады. 1950 жылы. Кейіннен Шуман декларациясының негізінде ЕКБ деген ұйым құрылады. Мастрихт деген адамның аты емес, бұл қаланың аты, Еуроодақ құрылды. Келесі 26-шы сұрақ. 1980 жылы Рейган мен Горбачев кездескен қала. Бұл 9-шы сыныптың 2-ші бөлімі оқушылар. Бұл Вашингтонда кездеседі. Кейіннен осы кездесуден кейін Қырғыз соғыстың аяқталуына жол ашылады. Мальтада Рейганның орнына президент болған Джордж Буш Горбачевпен кездесіп, Қырғыз соғысы аяқталады. Сонымен қатар Женевадағы кездесулер бар, Рейкьявиктегі кездесулер бар, Мәскеуде Брежнев пен Никсонның арасында кездесу бар, бірақ ол тақырыптар Мәскеудегі кездесуде көбірек айта қоймайды, кітапта айтылмайды ау деймін. Келесі 27-ші. 1862 жылы Линкольн қабылдаған заң құлдарды азат ету актісі. Құлдарды азат ету және коммунистер туралы заң. Келесі оқушылар, бізде 28-ші сұрақ. 20-шы ғасырдың 80-ші жылдары Үндістан экономикасында болған өзгерістер. Екі өзгеріс бар бізде. Бұл жерде нарықтық реформаларға бет бұрды. Келесі бізде ол экономика даму бағытын күрт өзгерту деген болады. Қалғандары қате қойылған. Келесі сұрақ оқушылар. Пери рейс жетістері. Пери рейс деген кім? Бұл түрік адмиралы. Пери рейс жетістері бізде дүниежүзілік карта болады. Дүниежүзілік карта және Бахрия теңіз атлас деген болады. Осы жерде көптеген оқушыларымыз қателесіп, біреуін ғана Бахрия теңіз атласын ғана белгілеп жатыр. Қалғандар қате жауаптар. Мұндай сұрақтар жоқ. Қытайда конфуцийлік шығармалар, енді бұл жерде атымен тұр. Бізде Ши Цзин деген болады, Теси деген бізде мата, ол Қытайдағы. Веда деген Үндістан тақырыбы, Аннал деген бұл Франк мемлекетіндегі жылнама. Қатысы жоқ, қытайша атау емес. Келесі 18-ші ғасырда американдық ағартушылық ұлт-азаттық қозғалысына әсер еткен ағартушылық қозғалыс. Бұл бізде екі жауап бар жерде. Қозғалыстар десек те болады, бізде бұл Францияда әрине міндетті түрде, сосын Англия. Бірінші Англияда, енді Франциядағы қозғалыстар Америкаға әсер етеді. Өйткені француздар мен Американың үлгісін, ағылшындардың үлгісінде ағылшын Америкада ақш қалыптасқан. Тофлердің жасаған әлемдік үлкен сатылар. Бұл бұты сұрақтарында алғаш рет кездескен сұрақ оқушылар. Бұл 9-шы сыныптың соңғы параграфы. Бұл жерде өнеркәсіптік қоғам болады, ақпараттық қоғам болады және болады бізде аграрлы өркениет деп бөлген екен. Жақсы. Енді оқушылар бұтта кездесіп жатқан сәйкестендіруді қарайық. Енді біз көбінесе жыл жаттамаймыз, жыл келмейді деген сияқты нәрселерді көп айтамыз, бірақ жылды жаттау міндетті. Өйткені кейбір сұрақтар келеді. Жылсыз тарих болмайды, 1883 жыл не болды? 1883 жылы оқушылар бізде бір дұрыс болады, яғни Женевада
орыс революциялық маркстік еңбектен босату ұйымы болды. Плеханов негізін қалаған. Кім қалаған екен негізін? Плеханов негізін қалаған екен, иә, Лениннің алғашқы ұстазы деп атаймыз. келесі екінші күрес одағының өкілдері минскте өздерінің бірінші съезін жариялап РСД ЖП негізін қалады дейді. Бұл де 1898 жылы болады, екі болады. Сонда осы екеуінен шатасып жатты көзір. Ал күрес одағының өкілдері, күрес одағы қай жерде құрылды? Ол Петербургта құрылған, оқушылар, күрес одағы. Осыған маңыз береді. Тағы бір датамен келген сұрақ: 1948-1956 жыл Израиль тақырыбына байланысты кезді. 1940 жылы бізде Израиль мемлекеті құрылды. Араб мемлекеті құрылмай қалды, Палестина, иә. Палестина біріккен ұлттардың шешіміне қарсы болды. Екінші 1956 жылғы екінші араб-израиль соғысында Израильдің бақылауына Синай түбегі менен Газа секторы қосылады. Сонда келесі 35-ші сұрақ оқушылар: Маршалл мен Труменді сәйкестендіру. Енді біз бұл үнемі келеді, жылда келетін сұрақ. Енді Маршалл жоспары түсінікті. Бұл Еуропаны қайта қалпына келтіру болады, иә. Ал Трумен жоспары бізде болады: бір, батыс Еуропа елдеріне коммунизмге қарсы көмек көрсету немесе коммунизм тежеу. Сонда Маршалл жоспары бізде былай қойсақ, мынау Маршалл жоспары. Жақсы, келесі 36-шы сұрақ оқушылар: антикоминтер мен Танаканы Танака, иә, меморандумы. Жапония тақырыбы болу керек. Антикоминтерн бізде болады екі. Германия бөліп кеңес үкіметіне қарсы одақ құру. Танака бізде болады бір. Бирма, Үндістан, Қытай жаулаулары. Сонда антикоминтерн бізде міне осы 1936 және 37-ші жылдарға түсті. 37-ші жылы Италия қосылды, иә. Келесі оқушылар, бізде Шығыс майдан, батыс майдан бірінші дүниежүзілік соғысқа байланысты өте жиі кездесетін сұрақ. Шығыс майдан бізде орыс әскері жеңіске жетеді деген болады. Яғни бас кезінде орыс әскері басымдық қылды. Брусиловтың генерал Брусиловтың атақты жеңістерін көп айтамыз. Батыс майдан Сома шайқасы мен Верденді қорғау әрекеттері жүрді, қорғап қалды. Батыс майданда Сома мен Верденді қорғап қалатын себебі орыс әскері жеңіске жеткеннен кейін қорғап қалды. Сонда бізде шығыс майдан жасылдағы болады. Батыс майдан Сома шайқасы мен Верденді қорғау әрекеті жүрді. Келесі 38-ші сұрақ оқушылар: ақш Ресейден сатып алған аймақ. Енді бұны барлығымыз білеміз, бұл Алясканы сатып алады. Ал Луизиананы бізде Франциядан алады. Техас пен Калифорнияны Мексикадан тартып алды соғыстың нәтижесінде. Келесі 39-ші сұрақ: ақш Луизиананы сатып алды. Бірінші Наполеоннан сатып алды. Үшінші Наполеон ол кездері жоқ. Үшінші Наполеон билікке қашан келді? Үшінші Наполеон деген Наполеон ол 1852 жылы келді. Оның алдында ол Луи Наполеон деген атпен президент болған, иә. Екінші Наполеон бізде айтылмайды. Томас Джефферсон бізде ақштың президенті. Бұл Наполеоннан сатып алған президент. Техас пен Аризонаны тартып алды. Техас пен Аризонаны кімнен тартып алды ақш? Бұл Мексикадан тартып алды. Техас пен Аризона арасындағы ақш пен Мексика арасындағы соғыс 1846 және 1848 жылдары болды. Келесі 41. Айқын болашақ саясатының маңыздылығы. Бұл да үнемі жиі кездесіп жүрген ақш-тың аумақты кеңейтуі. Екі жағдаймен кеңейтті, иә. Бірінші контекст болып бізде көп кездеседі. Бірінші соғыс, яғни әскери күшпен және бейбіт жолмен бекітті. Сатып алу және қарулы жолмен. Келесі 42-ші сұрақ оқушылар: 1803 жылы ақш өз аумағын ұлғайтты. Қайда қарай ұлғайтты? ақш өз аумағын батысқа қарай ұлғайтты. Жаңа Луизиананы сатып алу арқылы, иә. Луизиана біздің ақштың орталық жағына қарай орналасқан ең үлкен Францияның иелігі болған. Келесі 1860 ақш Ресейден $7 миллион сатып алды. Бұл бізде Аляска. Бұл сұрақтар бізде контекст болып кездескен оқушылар, ақш туралы сұрақ. Келесі 44-ші сұрақ оқушылар: ақш 1803 жылы $15 миллион Мексика шығанан Канадаға дейінгі созылған Луизиананы сатып алды. Тағы бірінші Наполеоннан сатып алды.
Онымен оқушылар, біздің бүгінгі ұбт сұрақтарын талқылауымыз аяқталды. Алдағы уақытта тағы да талқылап тұрамыз. Талқылау тест ұнаса лайк қалдырып пікір білдіріп қойсаңыздар болады. Және достарыңызға тарата жүріңіздер. Сіздерге нағыз ұбтта сәттілік тілеймін. Бірінші мүмкіндікте жолдарыңыз болмай қалған оқушылар болса, екінші мүмкіндікте бар күштеріңізді салып, ең жоғары нәтижеге жеткізіп, грант иегері атануларыңызға тілектеспін. Сонымен сау болыңыздар. Аяқтайық.